Енді еліміздің үкіметтік емес ұйымдарының арасында да салмақты байқаулар ұйымдастырылып, оған мемлекет тарапынан сыйақы тағайындалады. Бұл азаматтық сектордың қызметін жоғары бағалау үшін керек, дейді сарапшылар. Қазір үкіметтік емес ұйымдар туралы заң жобасы парламенттің талқысында жатыр. Яғни құжатқа толықтырулар мен өзгертулер енгізіледі. Жаңа құжаттың маңызды тұстарын Сәуле Алдамұратқызы айтсын. Заң жобасында әуелі үкіметтік емес ұйымдардың тізімін құру ұсынылған. Қазір елімізде 27 мың қоғамдық бірлестік бар. Оның 2 мыңға жуығы үкіметтік емес ұйым. Алайда олардың барлығы мемлекеттік тіркеуде жоқ. Яғни нақты немен шұғылданып жатыр, ұйымның қандай пайдасы бар, жауабын ешкім білмейді. Шын мәнінде қазір ешкім қанша үкіметтік емес ұйым барын білмейді. Тіпті әділет министрлігі де нақты ақпарат бере алмайды. Бұл тіркеу үкіметтік емес ұйымдардан көмек алғысы келген қарапайым тұрғындар үшін ауадай қажет. Егер тіркеліп алып қоғамға еш пайдасын келтірмесе, онда ұйымдарды жауып жұмыс істеп жатқандарына көбірек қолдау көрсету керек. Жаңа құжаттың тағы бір жаңалығы. Бұдан былай әлеуметтік жобаларды іске асыруда да осы ұйымның бастамасы негізге алынады. Яғни бұрынғыдай белгілі бір мемлекеттік тапсырыс бойынша жұмыс істемейді. Жобаны мемлекет қаржыландырады. Оның тиімділігін анықтаған соң грант тағайындайтын бірыңғай оператор құрылады. Жаңа құрамда қоғам белсенділері болады. Ал бұған дейін комиссия тек шенеуніктерден тұратын. Сол гранттарға өте сенеміз. Негізі ол гранттар жаңағы бір жылдық емес, үш жылдыққа тартылады. Сол себепті өзіңізді жақсы жоба, әлеуметтік жақсы жобаң болса, конкурсқа қатынасып, жаңағы грант алып, үш жылға шейін қаржыланып, ол жобаны нақты әдемі ғой, жақсылап, елге пайдалы ғып жасауға болады. Гранттан бөлек үкіметтік емес ұйымдардың республикалық және өңірлік деңгейдегі әлеуметтік проблемаларды шешуге қосқан үлестері үшін жыл сайын сыйақы тағайындалатын болды. Ол конкурс арқылы 15 аталым бойынша ұйымдастырылады. Көлемі 4 миллион теңге. Гранты они позволят. Бұл гранттар үкіметтік емес ұйымдарға көп демеу болмақ. Оларға өз жобаларын ұсынуға мұрша береді. Бұрын мемлекеттік тапсырыс бойынша алған жобалар тек сол мекемелердің жұмысын насихаттаумен ғана бітетін. Енді біз өзіміз жүзеге асыра алатын әлеуметтік жобаларды ұсына аламыз. Таким образом, ту или иную проблему можно будет решить. Мамандар бұл заң жобасының үкіметтік емес ұйым қызметінің ашықтығын реттеуде таптырмас құжат болатынын айтады. Сәуле Алдамұратқызы, Қанат Жұмабек, Қазақстан ұлттық арнасы.